Бабадан қалған ең қастерлі мұрамыздың бірі киіз үй еді. Сан ғасыр бойы қандарымызға еңсесі биік ақорда, халқымызға құт ұялаған баспана болған сол киіз үйге және де басқа ұлттық құндылықтарымызға ақпараттық шабуылда басталды. Күні кеше оюлаған киіз үйде ұлттық киім киіп, жартылай жалаңастанып, ойқастаған үшеудің әлеуметтік желін шарлаған бейнеролигі исі қазақтың ашу ызасын тудырып отыр. Халықтың бұған наразылығы әбден орынды. Ең аяулы дүниеңді аяққа таптаса, ұлттық киіммен жалаңастанса, төріңді әуретін ашып тайраңдаса, бұл бүкіл ұлтты, дені қазақ, рухы биік елімізді қорлаумен пара-пар деп есептейміз. Ең сорақысы әлгі жүнінақтағы 300-нің ортадағы сирақты примасы ез екен. Бұл халқымызға қарсы мысық тілеулі теріс ниеттілердің алдын ала жете ойластырып, қазақы дүниені ұлттық құндылықтарды құнсыздандыруға, мазақ етуге бағытталған қасақана жаулық әрекет деп есептейміз. Тал түсте төрімізде тайраңдағаны нағыз басынғандық. Олар бүгін төрімізде тайраңдаса, ертең төбемізде ойнамасына кім кепіл? Сондықтан бұған көз жұмып қарап, жай қалдыра салуға болмайды. Албасты қабаққа қарап басады деген, бұл біріншіден қоғамның осы әрекетке қалай үн қататын байқайын деген астыртын сыр тарту тәсілі болса, екіншіден ЛГБТ насихатына тосқауыл қоймақ талапқа деген ашық қарсылық, үшіншіден өскелең буынды өз ұлттық құндылықтарына жиіріндіру әрекеті. Бұл мәселені біз бір топ депутат былтыр мәжіліс мінберінен көтеріп, барлық платформаларда, әлеуметтік желілерде ұлттық мәдениетімізге сәйкес келмейтін ақпараттық өнімдер таратуға тыйым салуға, теріс ағымдарды насихаттайтын ақпарат көздерін сақтайтын заң нормаларын әзірлеуді ұсынған болатынбыз. Ал таяуда қоғам белсенділері ЛГБТ насихатына қарсы петиция жариялаған еді. Небәрі 2 аптада осы талапты қолдап 20 мың қол жиналды. Бұл ЛГБТ-ның елімізге қажетсіз әрі жат құбылыс екендігінің, оған халықтың ашық қарсылығының анық көрінісі. Алда өтетін петиция қорытындысын қарау отырысына қоғам белсенділерін, ұлт жанашырларын белсене қатысуға шақырамын. Бейнероликтегі ұлттық құндылықтарымызды қорлау көрінісі әбден шектен шыққандық дейміз. Сондықтан құқық қорғау органдары осы мәселе бойынша нақты құқықтық бағасын беру тиіс. Бұдан былай ұлттық құндылықтарымыз домбыра, қобыз, киіз үй, ұлттық киім, ұлттық тағам секілді асыл жәдігерлерімізді қандай да теріс мақсатта пайдалану, мазақ ету, ұлт намысына қол сұғу, ұлттың беделін түсіруге бағытталған қылмыстық әрекет деп бағаланып, қылмыстық жауапкершілікпен жазалану тиіс. Қорыта келе Қазақстан Республикасының бас прокуратурасына, ұлттық қауіпсіздік комитетіне аталған бейнероликті бойынша құқықтық баға беріп, оған қатысты нақты шара қолдануын сұраймыз. Ата дәстүрімізге қол сұғу, ұлттық қауіпсіздігіне нұқсан келтіру, ұлттық құндылықтарды түбірімен жою тепе-тең. Құрметпен Қазақстан Республикасының мәжіліс бір топ депутаттары.